Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі жұмыс сапарымен Ақмола облысында болды. Ажар Ғиният Қосшы қаласының медициналық мекемелерін аралады. Елордалық аудандардағы денсаулық сақтау жүйесіндегі жағдаймен танысып, азаматтарды қабылдады. Соңғы жылдары Қосшы қаласының халқы айтарлықтай көбейді. Тек ресми мәліметтер бойынша шаһарда 50 мыңнан астам адам тұрады. Алайда шын мәнінде халық саны 100 мыңға жетеді екен. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниаттың айтуынша, елді мекенде медициналық қызметтердің жетіспеушілігі мәселесі бар. Тұрғындардың дені елордалық медициналық мекемелерге жүгінуге мәжбүр. Дегенмен министрдің пікірінше мемлекеттік емхана бос тұр. Народ на улицу ходит, да? Медициналық көмек қолжетімсіз болып отыр, ал мемлекеттік емхана бос тұр. Бұны қалай түсіндіресіз? Мекемедегі рентген аппаратура бос тұр, ал Астанада опыр-топыр жарақат пунктіне бір ғана аппарат бар. Қазір барлық емханада шұғыл травматолог пункттері ашып жатырмыз. Елестетіп көріңізші. Егер бірдеңе болып қалса, Астана жолында кептеліс, кейін кезекте күтіп тұрарсыз. Сіздер бірінші кезекте Қосшыда балаларға арнаған жарақат пунктін ашуыңыз керек еді. Кейін Ажар Ғиният жанұя Қазақстандық әлеуметтік медициналық компаниясы дәрігерлер ұжымымен кездесті. Қазіргі уақытта ұйымға 23 мыңға жуық тұрғын тіркелген. Мұнда 130 медициналық қызметкер, атап айтқанда 36 дәрігер, 68 орта буын мамандары науқастарға көмек көрсетеді. Сондай-ақ 2 фельдшерлік-акушерлік пункт бар. Орташа алғанда күніне шамамен 350 адамға жәрдем беріледі. Техническое оснащение кадрами здесь составляет у нас 96%. Кадр тапшылығы жоқ, тек балалар дәрігерлері қажет болып тұр. Нақтырақ айтсақ, лор, кардиолог және эндокринолог мамандары керек. Қалғандары бәрі бар. 42 қазан айларында стационарлық рентген және көмекші флюорография сатып алуды жоспарлап отырмыз. Жұмыс сапары барысында Ажар Ғиният Қосшы қаласының тұрғындарымен кездесті. Жиын барысында жедел жәрдем, мектеп медицинасы мәселелері талқыланды. Жеке қабылдауда шаһар ағайындылары ауруханаға жатқызудың қолжетімділігі және шұғыл медициналық көмектің сапасы бойынша проблемалар барын айтты. Ведомство басшысы бірқатар мәселені жеке бақылауға алып, денсаулық сақтау басқармасы мен аудан әкімдігіне қойылған мәселелерді шешуді тапсырды. Самал Сқақова, Василий Павледи, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.